Бүгін тағы үш ақтөбеліктің бойынан індет табылды. Олар вирус жұқтырған науқастармен жақын қарым-қатынаста болған. Бастапқы қан талдаулары теріс нәтиже көрсеткенмен күні кеше бірінің қызуы көтеріліп, ауруханаға жатқызылды. Осылайша облыс бойынша коронавирус жұқтырғандардың саны 175-ке жетті. Қазіргі таңда 120 адам стационарлық ем қабылдауда, 54-і дертінен айығып үйлеріне оралды. Қазіргі таңда мына осы 120 науқастың біздің стационар жатқан екеуінің жағдайы ауыр деп бағалануда. Оның біреуі қазіргі таңда жасанды өкпе демалу аппаратына қосылып, екіншісі сол аппаратпен демалып жатыр. Қосымша тағы да бір науқас мына пневмонияның дамуына байланысты реанимация бөлімінде жан жақты бүкіл науқастарға қажетті көлемде емдік іс-шаралар жасап жатыр. Елімізде төтенше жағдай аяқталғанымен қалада карантин режимі сақталады. Аурушаңдық өсімі 5%-дан аспай. Аймақтағы эпидемиологиялық ахуал тұрақталса ғана жеңілдету шаралары кезең-кезеңмен жүзеге аспақ. Ол шектеулер қалай алдында болды, солаймен қалды. Ол біздің бүкіл Ақтөбе облыс бойынша, сонымен қатар Ақтөбе қаласында режим карантині олда да әлі алынған жоқ. Сондықтан бұл шектеулер осы эпидемиологиялық жағдай тұрақты болған кезде шешім қабылданады. Қазіргі таңда шектеулер қалай болды, солаймен қалады. Ал балабақшалардың қашан ашылатыны әзірге белгісіз. Облыстың бас санитар дәрігері теміржол автомобиль қатынастарының да нақты қай уақытта іске қосылатынын айтқан жоқ. Белгілісі, блокпостардың жұмысы тоқтатылмайды. Себепсіз әрлі-берлі қатынауға рұқсат етілмейді. Шектеу қалғасын блокпостарда жұмысын арман қарай жалғастырады. Сондықтан себепсіз қаладан, себепсіз аудандан қалаға келуге керек емес. Оған себеп болу керек, оған құжат болу керек. Не себептен шығып, я кіріп жатқандарыңызға дәлелдейтін құжаттарыңыз қолыңызда болу керек. Пандемия қаупі сейіле қойған жоқ, сондықтан мамандар карантин талаптарын әрі қарайда ұстануға шақырады. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, маска тағып, себепсіз үйден шықпауға кеңес береді. Гүлдана Байқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.